Биыл елордаға 1 триллион 140 миллиард теңге инвестиция тартылды. Бұл туралы қала әкімі Жеңіс Қасымбек президент қабылдауында айтты. Астанада жаңа оқу жылына жоспарланған 24 мектептің 15-і пайдалануға берілген, оның ішінде 9 білім ошағы жайлы мектеп ұлттық жобасы аясында бой көтерді. Жаңа жылға дейін 4,5 мыңға жуық орынды қамтамасыз ететін 6 студенттік жатақхана салу жоспарланған болатын. Бүгінде оның 4-іне студенттер орналасқан. Сондай-ақ елордада 170-ке тарта аула мен қоғамдық кеңістік абаттандырылып, 70-тен астам көше жөндеуден өтті. 1 миллион түп ағаш пен жасыл желек егу жоспарланып отыр. 9 айдың қорытындысы бойынша, негізгі көрсеткіштер бойынша оң динамика бар. Мысалы, қалаға инвестиция тарту мәселесі бойынша көрсеткіш 20%-ға былтырмен салыстырғанда өсіп отыр. Және президентке жылыту маусым бойынша есеп бердім. Негізгі нысандар бәрі штатты режимде жұмыс істеп жатыр. Қала қысқа дайын. Сонымен бірге президент қаланы абаттандыру, көгалдандыру және ары қарай да негізгі нысандарды даму бойынша тапсырмаларын берді.